Excel Grade 6 for Kazakhstan Students Book Model 5, page 64. Саламатсыздар ма құрметті 6 сынып оқушылары. Бүгін сіздерде 5-ші бөлімнің соңғы беті 64-ші беттегі жаттығуларды жасайтын боламыз. Edutainment 5 Values Healthy Habits. Салауатты әдеттер. Exercise 1. Do you live a healthy lifestyle? Do the quiz to find out. Circle A. Most days, B. Some days, or C. Never. Сіз салауатты өмір салтын ұстанасыз ба? Білу үшін викторинаны орындаңыз деген думалақпен белгілейтіндер А жауабы көп күнде, Б жауабында кейбір күндері, немесе С жауабында ешқашан деген жауаптарды беріп шығуыңыз қажет. Quotation. Дәйек сөз. It is health that is real wealth and not pieces of gold and silver. Махатма Ганди. Нағыз байлық алтын мен күміс емес, денсаулық деп Махатма Ганди айтқан. Енді викторинаны орындайық. I eat lots of fruit and vegetables. Мен көптеген жеміс және көкөністерді жеймін деген. Егер жейтін болсаңыз, я деп, ал кейбір күндері ғана жесеңіз, B жауабын бересіз. Ешқашан жемейтін болсаңыз, C жауабын бересіз. Түсінікті ғой, я? Second, I drink plenty of water. Мен көп су ішемін. Я болса A жауабы, кейде болса B жауап, және ешқашан ішпесеңіз C жауабын бересіз. 3. I walk instead of taking the bus. Мен автобуста жүрмей, жаяу жүремін деп жауап берген. A, B, C жауабын белгілейсіз. I avoid fatty and healthy food. Мен майлы, зиянды тағамнан аулақпын. A, B, C. Өз жауабыңызды беруіңіз қажет. 5. I sleep at least 8 hours at night. Мен түнде кем дегенде 8 сағат ұйықтаймын. I try to do sports and exercise. Мен спортпен шұғылдануға тырысамын. Я болса A жауабы, кейде болса B, және C варианты ешқашан. 7. I avoid sugary drinks. Мен қантты сусындардан аулақпын. A, B, C жауабын өзіңіз бересіз. Ал енді A, B, C-дің жауабына тоқталайық. Егер сізде mostly A's, A жауабы көп болса, you are living a very healthy life. Well done. Сіз нағыз салауатты өмір салтын ұстанады екенсіз. Өте тамаша деген. Егер mostly B's, you are doing all right, but there are still things you can do to be healthier. Сіз жақсы жұмыс істеп жатарсыз, бірақ денсаулықты нығайту үшін тағы да бір-екі жұмыстарды жасауыңыз қажет. Mostly C's. C жауабын көбірек жауап бергендер, oh dear, you need to make some big changes to your lifestyle. О, жақыным, сіз өзіңіздің өмір салтыңызға үлкен өзгерістер жасауыңыз қажет. Келесі тапсырма exercise 2. You are celebrating World Health Day at school. Create a poster to persuade people to lead a healthy lifestyle. Use the ideas in the quiz as well as your own. You can use pictures if you like. Present your poster to the class. Сіз мектепте дүниежүзілік денсаулық күнін тойлап жатырсыз. Адамдарды салауатты өмір салтын ұстануға көндіру үшін постер жасауыңыз керек. Викторинадағы идеяларды өз идеяларыңызды да пайдаланыңыздар. Қаласаңыз суреттерді пайдалануға болады. Постеріңізді сыныбыңызға көрсетіңіз. Мысал ретінде сіздерге бірнеше постердің үлгісін көрсеттім. Дүниежүзілік денсаулық күні 7 сәуірде болады. Соған арнайлап өзіңіз қолдан немесе сурет сызып, дәл осындай постерлер жасауыңызға болады. Бұл тек қана идея. Өз қалағанысы бойынша жасайсыз. Келесі тапсырма 3-ші жаттығу. Do the quiz, mark the sentences as true or false. Викторинаны орындаңыз деген сөйлемдердің шын немесе жалған екенін анықтап жазуыңыз қажет. First, the British spent 250 million pounds a year on curries. It is true. Second, health trains provide medical care to people in Australia. It is false. It is in Kazakhstan. The RFDSA started in 1928. It is true. 4. Vanilla extract can help with toothaches. It is true. 5. We can use the same knife to cut raw meat and cooked meat. It is false.
біз шикі ет пен піскен етке бірдей пышақты қолдана алмаймыз. Үшінші жаттығудағы сөйлемдер алдыңғы тақырыпта өткен мәтіндерден алынған. Exercise 4. Төртінші жаттығу Look at the model 5 and write true false quiz of your own. Төртінші жаттығуда сіздер 5-ші модуль бойынша дұрыс немесе жалған викторинасын өзіңіз жасауыңыз қажет. Өткен тақырыптарға қарап. Мысал ретінде, First, germs destroy foods. It is true. Second, germs spread faster during the summer. It is true. 3. The health training program started in 2020. It is false. The health training program started in 2011. 4. The RFDSA is in Kazakhstan. It is also false. It is in Australia. Дәл осы сияқты өткен тақырып бойынша дұрыс немесе өтірік жалған викторинасын жасауларыңызға болады. Exercise 5. Song. Read and listen to the song. What sports does the singer like doing? 5-ші жаттығуда ән айтасыздар, оқыңыз және тыңдалымды әнді тыңдаңыз екен. Және де қай спорт түрлерін әнші жасағанда ұнатады деген. Take action әнді өзіңіз сыныбыңызда орындайсыздар және бұл жерде берілген сұрақтарға жауап берейік. The singer likes skating, swimming, working out in the gym and playing tennis. Келесі тапсырма Exercise 6. Why is it important to do sports and have a healthy body and mind? Tell the class. 6-шы жаттығуда неліктен спортпен шұғылдану және дене мен ойдың сау болуын маңызды және классыңызға айтыңыз деген. Әркім өз ойын жазсын. Мысал ретінде, It is important for a human being to be healthy. Sport develops physical, social, and organizational skills, improving people's abilities to become a part of a team. If you exercise regularly, it keeps you healthy. Healthy people live longer and don't get ill so often. Адамның дені сау болуы маңызды. Спорт физикалық, әлеуметтік және ұйымдастырушылық дағдыларды дамытады. Адамдардың команданың бір бөлігі болу қабілеттерін арттырады. Егер сіз үнемі жаттығу жасасаңыз, бұл сіздің денсаулығыңызды сақтайды. Дені сау адамдар ұзақ өмір сүреді, жиі ауырмайды. Дәл осылай сіздерде спорт және деннің саулығы, ойдың саулығы туралы өз ойыңызды білдіріп жазып кетулеріңізге болады. Осымен 5-ші модуль бойынша барлық сабақтар аяқталды. Smart Teacher каналына тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Goodbye.